Бүгін оқушылар мен жастар сарайында «Менің отаным Қазақстан» атты жас натуралистер мен экологтардың облыстық форумы өтті. Туған жер бағдарламасы аясында ұйымдастырылған шараға аудандар мен қала мектептерінің оқушылары қатысты. Форумның мақсаты жеткіншектерді отан сүйгіштікке тәрбиелеп, қоршаған ортаны аялауға шақыру. Аудандық кезеңнің жеңімпазы атанған 100-ге жуық оқушы зерттеу жұмысы мен шығармашылық бағыттар бойынша додаға түсті. Жас ғылымдар экология және биология саласындағы тың жобаларды ұсынса, суретшілер туған жердің табиғатын бейнеледі. Ал музыка байқауына қатысушылар отан тақырыбындағы әндерді шырқады. Көптеген осыны облыстық форумдар өтіп жатыр. Соның ішінде бұл бірінші рет осы рухани жаңғыру бағдарламасының аясында бірінші рет өтіп жатырған форум. Енді бұл форум осы Батыс Қазақстан облысы табиғат ресурстарын пайдалануды реттеу басқармасының қаржыландыруымен тікелей өтіп жатыр. Мұхаммед Али Қуанышкереев Шыңғырлау ауданының тумасы, Лұқпан Қылышев атындағы жалпы орта білім беретін мектебінің 10-шы сынып оқушысы. Былтыр Алматы қаласында өткен жас натуралистердің республикалық форумында бірінші орынға ие болған. Бүгінгі білім додасында Сиверс Эйпл атты жобасын таныстырды. Ойлап тапқан құрылғысы Сиверс алмасын жылыжайда күн энергиясымен өсіруге арналған. Сиверс Эйплы өнертабысын ойлап тапқан болатынмын. Ол робот арнайы тұздарды, сульфаттарды, осылардың барлығын есептеп, өсімдіктің түбіне жіберіп отырады, және де тыңайтқыштар жіберіп отырады, арнайы құбырлар арқылы. Негізінен жабайы сиверс алмасы Қазақстанның оңтүстік шығысында көп таралған. 93 жылы сиверс ғалым осы орыстың зерттеу жұмысын жүргізіп, зерттеп кеткен. Осыдан соң сиверс деп аталып кеткен деседі негізінен. Құс қанатындағы арман акциясы аясында мектеп оқушылары еңбек пәнінде жасаған ұяларын тапсырды. Солардың бірі Қаратөбе ауданынан келген Айшолпан Шамшырақова. Қалдығайты жалпы орта білім беретін мектебінің 10-шы сынып оқушысы құстардың әуенін ұнатамын дейді. Жалпы бұл құстардың ұясы, құстарды қорғау үшін құстарға жылы баспана болып есептеледі. Құстар арқылы біз өз айналамызда болып жатқан табиғат құбылыстарымен етене таныса аламыз. Құстардың әуені адамдардың көңіл күйін көтереді. Бастауыш сыныптардан бастап еңбек сабағы жүреді. Сол кездерде біздер де ағайларымыз осындай ұялар жасауға кішкентай кезімізден бастап үйреткен. Форум соңында барлық қатысушылар хайуанаттар бағына барып, өздері жасаған ұяларды орнатты.